бұғы белгісі. Бұл тайпаның аңшылары бір күні саятқа шығып еді, алдынан бұғы кездесті. Өзенге түсіп жол көрсеткендей болды. Оның соңынан ілескен аңшылар Меоти өзенің кешіп өтті. Осыған дейін бұл кешіп өту мүмкін емес теңіз саналатын. Олардың алдынан скиф топырағы шыққанда марал көзден ғайып болады. Меніңше мұны скифтерге жауыздықпен қараған әруақтар ісі деп тұспалдаймын. Ғұндардың бастауы осында жатыр. Осылайша бұғының жол көрсетуімен ғұндар Азов теңізінің өзге жағасына өтті. Бұл Меоти өзені Еуропаны жаулауға кірісті. Дегенмен маралдың теңіз суын кешкен уақыты бүгінгі тарихқа мәлім. Біздің заманымызға дейін 371 жыл. Ғұндардың тарихының өзі белгісіз. Олар жайлы Аттиланың арқасында біледі. Өзге дүниелер тұнып жатқан сыр мен құпия. 100 жылда әлемді жаулап алу, бір сәтте елігіндегі барынан айырылу және мәңгілік ғасырларға жұмбақ болып қалу. Бірінші тарау. Әлемнің жол серігі. Бағып күту, тамақтандыру, жыртқыштан қорғау, мұның бәрі бір сәт үшін. Кемінде 5 пұта пайда болған кезде маралдың қабын шешеді. Мүйізін кесу, ең қызу мерзім. Мүйіз сүйектеніп әрі сынып кетпес үшін бастысы бұл сәтті жіберіп алмауға жет. Оларды айдаған кезде өздері бір-біріне соқтығыса демес пе? Әсіресе біреуі басын бұқса, екіншісі аяғымен сындыруы мүмкін. Жануарлардың мүйізін кесіп алу үшін арнайы торға кіргізеді. Әр қайсысын бөлек жабады. Ежелгі халықтың ежелгі ғұрпы, оған сақтар басыйды. Олардың есімі бір баламада маралды білдіреді. Олар үшін бұғы өлілер мен тірілер әлемінің жол серігі болды. Ал ғұндар оны өздерінің ата бабасы деп ұқты. Бұл да тегін емес. Тарихшылар бағамынша бұл халықтың арғы аталары бірнеше сақ тайпалар болған. Ғұндардың салт дәстүрін сүреттей келе Рим елшісі Приск мұның мүлдем скифтердік емес екенін айтқан. Дегенмен ғұндар скифтерді аса ұнатпаған. Аспан құдайы тәңір мен жер мен су құдайына табынды. Ежелгі жазушылар ғұндар жайлы аз білді. Сұрапыл жүзді тайпалар мұзды мұхит жақтағы Меоти сазының маңында ғұмыр сүрген. Жабайылығы шектен асқан деп жазды Рим тарихшысы Амиан Марцелин. Мұзды мұхит жақтағы Меоти сазы ежелгі халықтың бағыт бағдары бұл Азия даласына бастайтын нүкте. Ал жабайылыққа қатысты Марцелин қорыққаннан жазған шығар. Мысалы, ең белгілі ғұн Аттила бірнеше тіл білді және сауаты бар көрінеді. Бәрі жабайы дейді, дегенмен олар өз заманының мәдениетін тасыды. Әркім өз мәдениетін жаңалық ала келді. Жақсы да, жаманы да бар. Ғұндардың арғы бабасы бір мәліметше Шығыс Қазақстаннан келген. Белгілі зерттеуші Паллас оларды Алтай халқы дейді. Дегенмен өзге деректер сұрапыл, дүлей жүзділер бірде солтүстік Қытай, бірде Моңғолия, тіпті Орал жағалауынан деседі. Мұның бәрі бір халық дейді қытайлар. Әр династия кезінде әр түрлі атады. Хун Ну, Тю Гу, Мен Гу, Та Та. Ежелгі Қытай династиясы Хя кезінде алғаш рет төл халықтың негізгі атауы Хуньо екендерін білді. Бұл адамдар деген мағына береді. Себебі тайпалар мен халықтар өзіне есімді сирек берген. Әдетте олар өздерін халық, адам деп қана атаған. Қытай династиясы Хя біздің заманымызға дейінгі 16-шы ғасырда өмір сүрді. Дегенмен ғұндардың пайда болуы құпия. Бұл бір ғана дерек. Өзге деректерге сүйенсек, дәл осы кезеңде шамасы Қытайда не Жетісу өлкесінде жауынгер көшпелі халық өмір сүрген. Оларды жылқы өсіретін жұндар деп атаған. Негізінен мал баққан. Ара тұра Қытай билігіне көз жүгіртті. Ақыр аяқ соңында дегеніне жетіп, Чжоу жаңа Қытай династиясын құрды. Империя қолбасшысы Ван ұлы князь, одан кейінгі шендер ғұн қарапайым князь саналды. Айтпақшы әйгілі Конфуций
жымтайпасынан шыққан. Қазақстанның ежелгі мәдениеті бірнеше айтулы тармақтармен тығыз байланысқан. Өзге халықтардың мәдениетін құру және сол халықтың өздерінде. Одан кейінгі бірнеше ғасырлар санатта жоқ. Тек біздің заманымызға дейінгі 3-ші 100 жылдықта түркі тілдес тайпалар мемлекеті, ғұнну мен сұнну жайлы алғашқы мәліметтер пайда болды. Солардан қорғану үшін ұлы Қытай қорғанын тұрғызды. Дегенмен бұл халықтардың түбі бір еді. Белгісізі арада тағы бірнеше ғасырлар санаттан тыс қалды. Ғұндар жайлы тыңғылықты деректер тек біздің заманымызда қайтадан пайда болды. Шамамен 200 жылдықта бірнеше көшпенді тайпалар бірігіп, әлемді дүр сілкіндірді. Екінші тарау. Ұлы жаулаушылар. Мамандар мүйізін кесу барысында олар ауруды сезінбейді. Әрі келер көктемде ол қайты өсіп шығатын айтады. Жарақаты тез жазылу үшін қою сламамен жабыстырады. Сосын бұғыларды еркіндікке жібереді. Осыдан кейін малшылар ең құнды дүние мүйіз ғанын жинайды. Мүйізді сыққандай болады. Әйгілі ғажайып емдом осы. Бұл ғұндардың ежелгі дәстүрі деседі. Осылайша олар әскери жорық алдында өз денсаулықтарын қатайтты. Олар алып күшке айналды, онымен санаспау мүмкін емес. Әрине бірден қалыптасқан жоқ. Дегенмен ғұндардың дәуірлеу тарихын жекелей зерттеу ешкімнің қолынан келмеді. Мәлімет өте аз және бір-біріне қарама қайшы. Ғұндар тау мен орманды кезді, суық, аштық пен аптап ыстыққа бейімделуді бесіктен үйренген. Күн-түні аттан түспейді, сауда-саттықпен айналысты. Жеп ішті, жылқының жалына жабысқан күйі тәтті ұйқыға батып тіпті түс көреді. Ал күрделі мәселелерді талқылау кезінде тіпті жиналыстың өзінде жалында өткізеді. Ешбірі жер жыртып қолына соқа ұстап көрмеген. Хұндар, ғұндар, жұндар – бұл халықтарды біріктірген ортақ дүние, мықты ат белгілік және ерекше жауынгерлік қасиет. Мынандай садақтың арқасында ғұндар әлемді жаулап үлгерді. Жаулап үлгерді де, бүтінде әлемді болмаса да. Осындай ғұндар садағының арқасында бұл Рим түсіндірмесіне сүйенсек, бұл скифтерге тән, алысқа ататты әрі римдіктердің құнды олжасы саналды. Жебе оғы тиген жан алып денесіне қарамастан қатты ауыртпалықты сезінеді, қимылдай алмайды, алайда тірі, әскери іс-қимылға жарамсыз, бұл әрі қанжар іспеттес. Кейде үшкір түбіне у жақты, садақ оғына бұралған ескілей шарларды ілді. Бұл ұшып бара жатқан оққа қорқыныш ұялататын дыбыстар шығарады. Әсерлі әрі қорқынышты. Белгілісі ғұндар жаумен асықпай айқасқан, дұшпандарын бас салып, жебе оғын жаудырыпты. Сначала они отстреливают из лука. Садақ оғымен адамды ату да өзіндік әдіс. Олар адамға тимеуі мүмкін. Шеңбер болып жүргенде біреу ақырын көтеріп жебені бағыттайды. Қолы демалады. Келесі үздіксіз оқ атқылайды. Жебелердің астында қалады. Сондай ақ ғұндар қылышқа басыйды. Скиф дәстүріне сай оған құрбандыға келді. Атиланың ойынша ол әлемнің билеушісі. Марс қылышы оған ұрыстарда рух береді. Алдарыңызда ғұн жауынгерінің қайта қалпына келтірілген киімдер ұсынылды. Жауынгер өлген кезде оның қару саймандарын бірге жерледі. Ғұндарға жарты әлемді жаулауға қытайлар ойлап тапқан үзеңгі де көмектескен. Дәл осы үзеңгінің көмегімен салт аттылар ерде мықты отырып, шындығында ер жүрек жауынгерге айналды. Ғұндардың ұрыс жүргізу әдісі біздің заманымыздың 4-ші ғасырында Еуропамен салыстыруға келмейтін. Бұл әйгілі бұғы жайлы аңыз дәл осы тұста туды. 3-ші тарау. Барша ғұндардың әкесі. Трагеттаны улауға бұмен небәрі 5 минут қалды. Сан-Марко, следующий... Сан-Марко, келесі аялдама Торчелло.
Оны Венецияның анасы деп атады. Әрі кішкентай Византия. Венеция тарихы дәл осыдан бастау алған. Тағы бір мәліметке сүйенсек, ол ғұндардың арқасында құрылған. Біздің заманымыздың 5-ші ғасырында ғұндардың қолбасшысы Аттила осы өлкені жаулап алған еді. Аздаған түрі қалған жергілікті Венета тайпасы қашуға мәжбүр болды. Олар аралдан өздеріне пана тапты. Дәл осы қоныстанушылар алғашқы венециандықтар болып табылады. Венецияда өз бастауын бұғдан алады деген сөз бар. Венета – марал. Бұл ғұндармен байланысты ма, жоқ па, онысы белгісіз. Ал жаулап алушылардың бас қолбасшысының келуінен мына тас тақтар белгі береді. Торчелло аралын Аттила тағы деп атайды. Шындығында ғұндар қолбасшысы оған мүлдем отырмаған. Бұл анағұрлым кейін бой көтерді. Еуропаны жаулауға айуан мінезділер бірнеше ондаған жылдарын жұмсады. Алдымен оңтүстік орыс жерлеріне басып кіріп, тұрақтанды. Ақырындап алдыға жылжи берді. 5-ші ғасырдың ортасы. Ғұндардың жаңа қолбасшысының есімі әке деген мағынаны береді. Барша ғұнның әкесі Аттила Византия империясына шабуыл жасайды. Тіпті Константинопольді қоршауға алмақ болды. Дегенмен олармен келіссөз жүргізу оңай болды. Византиялықтардың өтемақы төлеп, тағылар әскері жеңісті маңға шерумен римдіктер империясына бет алды. Рим тарихшыларының басы қатты. Олар барынша сыртқы күштер көмегіне сүйеніп, жалынып жалбарынды. Олар тек жауынгерлікпен жеңген жоқ. Өздерінің сұсты қорқынышты кейіпмен де шошытты. Қара түр түстері бет орнына көдерін ойған бетперде. Олардың дүлей күші сыртына шығып тұрды. Бүгінгі тарихшылар ғұндардың қатаң тәртіпке бағынатынын байқады. Ұрыс алдында сап түзеген олар бірлесе арыстандай ақырған дыбыс шығарады. Жеңіл және жылдам, кенеттен жайылып кетіп, әскери алаңнан ұзамай, жауына тап беріп, аяусыз қан төгеді. Еуропа қалалары жаулап алушылар алдында бірінен кейін бірі тізе бүкті. Кёльн, Реймс, Трир, Медиоланум, бүгінгі Милан, 5-ші ғасырдың басында Рим империясының астанасы. Рим аяқ астында. Мәңгілік шаһарды қиратпады, онымен тек келісті. Қандай мәмілеге келді, әлі күнге дейін белгісіз. Бәрі бір сәтте аяқталды. Бір деректерге сенсек, Аттиланың әдеттегі тойында жаңа әйелі, герман тайпасы бургундтар көсемінің қызы, жарты әлемді билеушінің жанын жаһаннамаға жіберді. Жер жастанған өз тайпасының кегін алды. Олар жер жаһанның қара бұлты еді. Солай күтпеген жерден пайда болғандай ғайып болды. Еуразия даласында бұл ошақ сияқты. Осы жерден уақыт өте жан жаққа тарайды. Олар батысқа жер орта теңізіне қарай кетті. Ол жақтың топырағы берекелі, жазық, тоғай, өзі өңін айналдырып тұрады. Қайта бір жарат, қайтадан жер бетінен жойылады. Осылайша бірнеше рет қайталанады. Скифтер кезінде де, ғұндар кезінде де. Олардың қазынасын осы күнге дейін іздеуде. Ұзақ жылдар бойы олар қандай ет деген сауалға жауап таппауда. Белгілісі біреу. Ғұндар скифтер тарихына нүкте қойды. Рим империясына да шешуші сәт белгіледі. Дәл осы Еуропаға жорық бір заманда бұғдай бастау алған олардың өздеріне соңғы жорық болды. Аттиланың қазасымен ғұндар дәуір аяқталды. 5-ші ғасырдың соңында ұлы империя өз өмірін тоқтатты. Ал ғұндардың өздерін Панонияда қоршауға алды. Бұл бүгінгі Венгрия аймағы. Панония ұрысы мүрдеге айналды. Шамамен 30 мыңдай ғұн әскерімен олардың сенімді одақтастары қаза тапты. Ғұн басқыншылығының мұрасы әлі күнге тарихшыларға зерттеу тақырыбымен болашақ тарихи жаңалықтар. Қасиетті бұғының адуынды ұрпақтары өлілер мен тірілер әлемінің жол серігі. Жануар оларға Еуропаға жол сілтеді. Алайда бұл сапар оларды өлімге алып келді. Таң қалатын дәнеңе жоқ. Кім өмір сыйласа, оған өлім деп бұйырады.